Қайырлы таң, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Күніне 100 тонна ет жейтін алматылықтарға 3 тонна ет жұғым бола ала ма? Алып шаһарда келісі 2050 теңге тұратын әлеуметтік ет тұтынушылардың бәріне бірдей жете бермейді. Дәл осы әлеуметтік өнімді сататын дүкендер аз емес екен. Дегенмен таңнан тұрып келген тұтынушының бәрін қамтуға мүмкіндік бола бермейді. Оның үстіне әлеуметтік ет күнде сатылып жатқан жоқ. Енді бұған ел не дейді? Сатушылар не деп жатыр? Тыңдап көрейік. Единки, ребрышки по 2,50, остальные по 2,400, по 2,500, есть по 2,300. Сүбелі болмаса да сорпа қайнатуға жарайтын әлеуметтік етке сұраныс көп. Сатушылардың айтуынша қол жетімді ет түске дейін бітіп қалады. Қаладағы 73 супермаркет, одан бөлік 5 фирмалық ет дүкені және базарларда ашылған 5 әлеуметтік сауда нүктесіне күніне 3 тонна ет жеткізіледі. Әлеуметтік ет ретінде 2050 теңгеге тек төс бөлігі мен қабырға ғана сатылады. Оның еркін нарықтағы бағасы 2300-2400 теңгенің айналасы. Бағаның төмендегені жақсақ, алайда арзан еттің көлемі аз дейді тұрғындар. Арзан ет сататын орын өте кішкентай. Мынадай үлкен базар үшін бұл өте аз. Шынын айту керек, қалтасы таяз зейнеткерлер үшін бұл баға да қымбат. Оның үстіне әлеуметтік ет бөлімі күнде жұмыс істемейді. Әрі ет түріне таңдау аз. Социальный ол айына бір рет шығады, екі күн шығады. Бүгін бір күн шығып еді осы жаңа жылдан бері. Бәрі телевидение өшіріп жүгіріп келді. Ал базардағы тұрақты сатушылар көтерме саудагерлер мен фермерлердің берген бағасына тәуелді. Салықтан бөлек коммуналдық шығынды да қалтамыздан төлейміз дейді олар. Бағаның аспандауына әсер еткен мәселелер шешілсе, олар да ет құнын төмендетуге бейіл. Бәрі қымбат қазір. Шөп, бензин, солярка бәрі қымбат. Содан келіп жатқан мына бағалар. Әйтпесе бәрінде конкуренция бар. Түсіреді ғой бағасын. Олар немене чөпті бір жерден тек алып жатыр ма? Мен түсінбеймін, олар қалай арзан береді. Мына жерге қысып, біздің бағаны түсіргенмен ол өзгермейді ештеңке. Ол түбі бар ғой, ол неден басталған бағаның қымбатшылығын білу керек. Әлеуметтік ет сататындардың есебі түгел. Олар еш нәрседен ұтылмайды, себебі баға айырмашылығы әкімдік тарапынан жанама түрде өтеледі. Әлеуметтік ет жобасын жүзеге асыру үшін қала бюджетінен кәсіпкерлерге 194 миллион теңге айналымдық қаражатын толықтыру үшін бөлінген. Төс етін 2050 теңгеден сату үшін кәсіпкерлерге біздің әлеуметтік орында орналасқан біраз жағдайлар істелінеді. Ол біріншіден осы орналасқан базарлардан орын тегін беріледі, ешқандай төлеусіз. Және де кредиттер, займдар беріледі, ол да ешқандай пайызсыз. Жергілікті билік әлеуметтік ет жеткілікті болу үшін алдағы уақытта базарларда тағы 5 сауда нүктесін ашуды жоспарлап отыр. Ет көлемі де 5 тоннаға дейін артады. Ал алматылықтардың етке деген бір күндік сұранысы 100 тонна екен ескерсек, бұл да теңізге тамған тамшыда екен анық. Гүлжан Көленқызы, Нұрдәулет Жақсыбаев, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Мүгедектердің басқа жер былай тұрсын дәріханаға барып дәрі алуы қиын. Өйткені пандус жоқ. Бұл Кентау қаласындағы жағдай. Әрине тек дәріхана емес, мүгедектер айналып өтетін өзге де орындар жетіп артылады. Ал жауапты мамандар олардың қайсында пандус бар, қайсында жоқ екенін де білмейді. Бұл мәселе бұрында талай көтерілген, бірақ бітетін іс көрінбейді. Әріптесім Жандос Жұмабек тыңдайық. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар Кентауды кедергілер қаласы дейді. Себебі мұнда қоларбаға таңылған жандар дүкенге немесе дәріханаға жалғыз өзі бара алмайды. Барса да ішке кіре алмайды. Өйткені ондағы пандустар тік талапқа сай салынбаған. Ішке кіру үшін арбада отырған адамға бірнеше кісі көмектесуі керек. Әйтпесе мүмкін емес. Аптека, дәріхана мысалы көп лечение аламыз ғой. Бір жерде жоқ пандустары. Даже кіретіндер болса, екінші тарғана капельница салдыратын жеріміз үлкен лечение салар. Оларға вообще кіре алмайсың. 4-5 адам әрең кіргізеді. Кентау қаласында қоларбаға таңылған 2000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан тұрады. Олардың кейбірінің азда болса, аяққа тұрып жүруіне мүмкіндігі бар. Бірақ ол үздіксіз жоғары сапалы оңалту жұмыстарын қажет етеді. Алайда облыста мұндай қызмет көрсететін орталық әзірге жоқ. Салам деген өкәз 5 жыл болды. Жер бөлінгенде де 5 жыл сағанды жоқ. Ана қалада кішкене деревня тұрсын, сендер ғой жатуда азап кіру. Пандус деген вообще жоқ пандус. Мүгедектің жағдайына жүрмейді. Қаланы аралап көрсеңіздер болады.
Кентау қаласы әкімдігінің қызметкерлері қалада пандусы жоқ имараттардың нақты санын айта алмады. Бірақ олардың барлығы коммерциялық нысандар деп отыр. Алайда кемшіліктің бар екенін мойындап, мәселені кезең-кезеңмен шешеміз деп уәде берді. Кейбір мекемелерде мүмкіндігі шектеулі үшін кедергілер бар. Мысалға, екі қабатты ғимаратта тұратын мекемелерде соның астында бірінші қабатында арнайы коляскамен жүретін басқа да мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін бөлмелер қарастырылмаған. Өз-өзіне қызмет көрсету бөлмелері қарастырылмаған. Енді кемшілікте жоқ деп айта алмаймын, бар кемшіліктер. 2025 жылға дейін қалада сол кедергілердің бәрін жою жөнінде бізде жоспарымыз бар. Жалпы ережеге сәйкес әрбір әлеуметтік нысанда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолайлы жағдай жасалуы керек. Арнайы көлік тұрағы, пандус және дәретханалар қарастырылуы тиіс. Ал Кентау қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі қызметкерлерінің айтуынша, қалада 186 нысан пандус орнату бойынша арнайы құжат алған. Алайда оның 56-сы ғана жоғарыда айтылған талаптарға сәйкес келетіні анықталды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы. Ауғанстан әлемдегі ең ауыр гуманитарлық дағдарысты бастан кешіп жатыр. Мұнда 1 миллионнан астам бала тойып тамақ жемейді. Жағдай бұдан әрі жалғаса берсе, олардың біраз аштан қатуы мүмкін. ЮНИСЕФ осылай деп мәлімдеп отыр. Енді ұйым осы сұмдықтың алдын алу үшін әлем қауымдастығын шұғыл шара қабылдауға шақырады. Бұған үн қосқандардың бірі Азия Даму банкі ауған азаматтарына көмекке 405 миллион доллар бөлмек. Бұл қаражат азық-түлік алуға, білім және медициналық қызметке жұмсалмақ. Парижде Украина мәселесіне қатысты Норманд төрттігі көшбасшыларының кеңесшілері бас қосты. Франция, Германия, Ресей және Украина өкілдерінің кездесуі Елисей сарайында өтті. Ресей делегациясын президент әкімшілігі басшысының орынбасары Дмитрий Казак, ал Украина тарапын президент Владимир Зеленский кеңсесінің басшысы Андрей Ермак бастап барды. 5 сағатқа созылған келіссөз барысында 2015 жылғы Минск келісімі талқыланды. Басқосу нәтижесі аяқталғанмен тараптар 2 аптадан кейін Берлинде қайта кездесетін болып шешті. Мы провели инвентаризацию тех разночтений. Кездесуде біз Минск келісімінің айырмашылықтарын тағы бір қарастырып, Украина мен Норманд төрттігінің қалған өкілдерімен қосымша кеңес өткізіп, сосын 2 аптадан кейін Берлинде қайта кездесетін болып шештік. Мақсат соңғы 7 жылда шешіне келе жатқан мәселелерге жауап табу. Відновлення роботи нормандського формату. Норманд форматында келіссөздің қайта өткізілуінің өзі жақсы нышан. Бүгін қиын болса да келіссөз пайдалы өтті. Басты нәтиже Норманд төрттігінің барлығы атысты ешқандай талап қоймай тоқтатуды қолдап отыр. Ташкентте Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің үйлестірушілер кеңесі өтіп жатыр. Жиын гибридті форматта ұйымдастырылды. Кей елдердің өкілдері басқосуға бейне байланыс форматында қатысты. Ал қазақстандық мамандар дөңгелек үстелде бас қосты. Биыл ұйымға Өзбекстан тарапы төраға. Демек, ел астанасында алдағы уақытта мемлекеттер басшыларының ауқымды саммит өтеді. Үйлестірушілер сол маңызды шараға дайындықты пысықтады. Содан соң қол қойылатын құжаттар тізімін нақтылады. Алдағы саммитте Шанхай 8-дігінің қатары артуға тиіс. Ұйымға Иран Ислам Республикасын қабылдау жөніндегі құжаттар әзірленіп жатыр. Одан бөлек индустриалды кооперация орталығын құру жайы күн тәртібінде. Оның жобасын үйлестірушілер мемлекеттер басшыларының назарына ұсынады. Кеңестің тек алғашқы күніндегі отырыс бақ өкілдерінің қатысуымен өтті. Кейінгі басқосулар жабық есік форматында жалғасты. Елде арнайы операциялар күштері құрылды. Бұл жасақ қауіпті содырлар, қандықол қарақшыларымен күреседі. Жауапты тапсырмаларды орындайды. Президент, неліктен осындай әскерге сенім артпақ? Өзге елдерде мұндай құрылымдар бар ма? Олардың қызметіне пайдасы қандай? Қорған Қонысбайұлы айтсын. Жаңа жасақ құрылды дегенде көпшілік елең етті. Олар бейбіт шеруге шыққандарды қайтаруға жұмсалам екен дегендер болды. Бірақ әсте олай емес. Ата айтып тұрғандай, арнайы операциялар күштерінің қолбасшылығы аса қауіпті тапсырмаларды ғана орындайды.
силы специальных операций не против каких-то мирных шествий, там демонстраций, а именно точечно. Жаңадан құрылған арнайы операциялар жүргізетін күш бейбіт шеруге шыққандарға қарсы жұмылдырылмайды. Осыны түсіну керек. Олар алдымен сырттан төнетін қауіптің алдын алады. Жаңа құрылымда барлау қызметі болады. Міне сол барлаушылар қауіпті алдын ала біліп отырады. Левая комната чисто. Инсадин. Чисто. Бізде қазір ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты арнаулы мақсаттағы жасағы ішкі істер министрлігінің Сұңқар, Арлан, Собыры мемлекеттік күзет қызметінің қалған жасақтары бар. Олардың саны құпия, айтыла бермейді. Ал жаңадан құрылған және элита саналатын арнайы операциялар күштерінің құрамы 10 мыңға дейін жетуі керек дейді заңгер. Әр ол қандай да бір органға емес, тікелей президентке бағынуы керек. Законодательно необходимо закрепить, чтобы их назначение, увольнение руководителя данного командования. Арнайы операция жүргізу мақсатымен жаңадан құрылған күштік құрылымның басшылығы алдағы уақытта тек мемлекет басшысының жарлығымен ғана қызметке тағайындалып, қызметтен босатылуы керек. Яғни жаңа құрылымның басшылығы тек президентке бағынуға тиіс. Ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті, Арлан мен арнаулы мақсаттағы А жасақтарының сапындағы ең мықты дегендерін ғана осы жаңа құрылымға қосу керек. Оларға жоғары талап қойылып, байқау арқылы іріктелуі қажет. Сосын бұл құрылымның қызметкерлеріне соттардікіндей ерекше мәртебе берген дұрыс. Әлеуметтік жағынан барынша жоғары көмекпен қамтамасыз ету керек. Сол кезде олардың да жауапкершілігі жоғары болады. Жаңадан құрылған арнайы операциялар күштерінде барлау қызметі болуға тиіс. Заңгер айтқан және бір пікір осы. Сол құпия қызмет сыртта Қазақстан туралы не айтылып жатқан, қай жақтардан қауіп болуы мүмкін екен анықтап отырады. Террористердің ошағын әшкерелеп, қатердің алдын алады. Яғни тек қана барлаумен айналысады. Сөйтіп барлау қызметі анықтаған қауіпті деген жерлерге жасақтар жіберіледі. Ақшта осындай құпия қызмет бар. Ол тек президентке есеп береді. Іргедегі Ресейде де аса қауіпті операциялар жүргізетін құрылым әлдеқашан жасақталған. Примеры в России уже есть. У них с 2009 года такие силы созданы. Көрші елдерде мұндай құрылымдар бар. Мысалы, Ресейде 2009 жылдан бері арнайы операциялар жүргізетін қарулы күштер әскери міндетін мінсіз атқарып келеді. Ат айтып тұрғандай, олар тек арнайы операцияларға ғана қатысады. Олардың құрамына әскери әдепті қару-жарақтың түр-түрін меңгерген мамандар ғана іріктеп алынады. Бізде ондай мамандар көп. Қазақстанда осыған ұқсас қазбат бар, бірақ ол бітімгершілік миссияларын орындайды. Ал жаңа құрылымның міндеті мүлдем бөлек. Ол батальон не полк болама әзірге белгісіз. Алматы трагедиясынан кейін мемлекет басшысының мұндай жарлыққа қол қоюы түсінікті де. Мамандар айтады, жаңадан құрылған күшті құрылым қылмыскерлерді ұстауға, есірткі тасымалының жолын кесуге мүлдем жұмылдырылмауы керек. Ол үшін өзге де арнайы жасақтар бар. Ал жаңа құрылым тек аса қауіпті деген операцияларға баруы керек. Қандай екенін жоғарыда айттық. Құрылғанмен жаңа жасақтың әзірге нақты саны, ереже талаптары жариялана қойған жоқ. Қорған Қонысбайұлы, Дастан Сейілханұлы, Ернар Нысанбай, Хабар 24. Ақтөбе облысында жұмысшы жетпей жатыр. Кейбір кәсіпорындар жүздеген мың теңге жалақы ұсынса да білікті маманға зәру. Қазір өңірдің еңбек нарығында мыңнан астам бос орын бар. Кәсіпорындар техник, инженер, жүк көлігінің жүргізушілері мен құрылысшылар іздейді. Ал енді өңірдегі маман тапшылығы қалай шешіледі? Соған келейік. Ақтөбе мен Құрымтау қалаларында ірі өндіріс орындары бар өңірдегі Алпауыт компания дәл қазір 400 адамды жұмысқа қабылдауға дайын. Мұндай қажеттілік өнеркәсіпте жаңа жобаларды іске қосумен туындаған. Алайда кез келген тұрғын емес, кен өндіруге қажетті нағыз мамандар керек. Атап айтқанда шахтерлар, балқытушылар, арнайы көлік пен құрылғы жүргізушілерін іздеуде. Біз қазір өзімізге қажетті жұмысшыларды екі бірдей қаладан іздеп жатырмыз. Университет, колледждермен де байланысымыз тығыз. Өз тарапымыздан ұсынар әлеуметтік көмегіміз, медициналық қызметіміз бар. Егер бізге келген маман ең қажетті және білікті болса, тұрғын үй мәселесіне қолдау көрсету мүмкіндігін де қарастыруға болады.
Жұмысшы мамандығы бар азаматтарға жыл өткен сайын сұраныс артып келеді. Қазірдің өзінде өңірдің еңбек нарығында 2,5 мың бос орын болса, соның 60%-ы тау-кен, өндіріс, құрылыс және тағы басқа түрлі өнім шығаратын ірілі ұсақты цехтардың үлесіне тиеді. Ал сұранысты ұсыныспен қамту үнемі ойдағыдай бола бермейтін көрінеді. Көбіне бос орынға жіберген жұмысшының мамандығы талапқа сай келмесе, енді бірде үміткердің жеке басына қатысты мәселелерде кедергі болады екен. Дегенмен есепте тұрған жұмыссыздар мен кәсіптік білім беру ұйымдарының көмегімен шешу тұрақты жолға қойылған. Негізінен шағын және орта бизнес субъектілеріне жұмысшы күші қажет. Жанар жағармай құю станциялары, брусчатка, басқа да бірде шығаратын шағын цехтар, өндіріспен айналысатын кәсіпорындар, электриктер, электрдәнекерлеушілер, жыл сайын жалпы енді 3000-нан да шығарып, осындай вакансияларда шығарамыз, адамдарды жібереміз. Тек қана мамандығы бар, білімі бар азаматты тартпай, бұлай да барлық жағы азаматтармен осы нарыққа қандай мамандық қажет, қандай бос орын бар, халыққа сол бос орынды жеткізу мақсатында хабарлаймыз. Кәсіптік техникалық бағыттан өзге гуманитарлық білімі бар мамандарды жұмыспен қамту күн тәртібінен түспек емес. Енді мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес оқу орнын тәмамдаған жастарға мейлінше көңіл бөлінбек. Соның ішінде жастар тәжірибесі, алғашқы жұмыс орны секілді жобалардың мерзімі ұзартылды. Ал қатысушы жас мамандар ай сайын 92 мың теңге көлемінде жалақы алатын болды. Еңбек нарығындағы сұранысты қамтуға оң ықпал ететін жоба игілігін былтыр ақтөбелік оқу орындарының мыңдаған түлектері көрген. Мүмкін бұл жоба болмағанда мен әлі күнге дейін жұмыссыздар санының қатарында, адамдардың қатарында жүрер ме едім деп ойлаймын. Себебі маған ең тиімді болған жағы, мен бірден осы еңбек жобасы аясына барған кезде маған осы алғашқы жұмыс орны жобасын ұсынды. Мен өзімнің оның пайдалы немесе жақтарын қарап, өзімнің осы Ақтөбе қаласында қалуыма бір жағынан да сол пайдалы болды деп ойлаймын. Қазір өңірдегі жұмыссыздық деңгейі 4,2, ал жастар арасындағы көрсеткіш 2,7%-ті құрайды. Мәселені жою үшін жәрмеңкелер өткізу жоспарланып отыр. Сондай-ақ биыл іске асатын түрлі жобалардың да оң ықпалы болады деген сенім бар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Оңтүстік Кореялық ғалымдар коронавирусты небәрі жартақ сағатта анықтай алатын биодатчик жасап шығарды. Қазір бұл үшін негізінен ПТР тест қолданылатыны белгілі. Алайда оның нәтижесін бірнеше сағат күту керек. Антигенді анықтайтын экспресс тесттер де бар, бірақ олардың дәлдігі күмәнді. Ғалымдар жаңа датчиктің көп пайдасы бар дейді, өйткені олар дәлдігі жағынан да уақыт үнемдеу жағынан да тиімді. Жалпы оңтүстік Кореяда омикронның тез таралып вирус жұқтырғандардың күрт көбеюіне байланысты енді ПТР тесті тек қауіпті топқа кіретін адамдар ғана тапсырады. Қалғаны антигенді анықтайтын экспресс тест қолданады. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шарылымдарда қайта жүздескенше.